Есімдік, местоимение. Заттың, құбылыстың атын, сынын, санын білдірмейтін, бірақ солардың орнына қолданылатын сөз табын есімдік деп атайды. Местоимения – это слова, которые указывают на предметы и лица или их признаки, но не называют их. Тұлғасына қарай: негізгі – мен, сен, не, кім; туынды – біреу, мынау, қандай, барлық; құрамына қарай: дара – ол, анау, сонау, қанша; күрделі – бірнеше, кейбіреу, ешкім, әрбір, бірде-бір, қай-қайсы, кімде-кім; мағынасына қарай: жіктеу – мен, сен, сіз, ол, біз, біздер, сендер, олар, сіздер; сілтеу – бұл, сол, ол, мына, мынау, осы, осынау, міне, әні, сона, сонау, әне, әнекей, анау; сұрау – кім, не, неше, қай, қандай, қалай, қанша, қайсы, қайдан, қайда, нешеу; өздік – өз, өзім, өзін, өзі, өзіміз, өздеріңіз; белгісіздік: а бір, біреу, бірдеңе, бірнеше, біреу, біреу, кейбір, кейбіреу, қайсы бірі; в әркім, әрне, әрқайсы, әрқалай, әрдайым, әрқашан; б әлдекім, әлдене, әлдеқайдан, әрнеше, әрқалай, әлдеқашан, алдақашан; болымсыздық: еш, ешкім, ешбір, ешқашан, ешқайда, ештеме, дәнеме, ешқайсы, түк; жалпылау: бәрі, бүкіл, барлық, күллі, бүтін, бар, бүткіл, түгел.